Наурыз мейрамында Мәскеудегі ұлттар үйі қонақтарына есігін айқара ашып, түркі және иран халықтарының жаңа жылын қарсы алушыларды қабылдайды. Мұндағы мерекенің ерекшелігі түрлі ұлт өкілдері бас қосып, салт дәстүрлерін паш етеді. Мәскеудегі ұлттар үйі мерекеде шаһардағы барлық диаспора өкілдерінің басын қосты. Олардың арасында қазақ, қырғыз, татар, башқұрт, тәжік, иран елінің өкілдері мен түріктер бар. Бұл мерекеде әр халықтың өкілдері бір-бірімен қауышып, өнерлерін ортаға салды. Қазақ диаспорасы өте белсенді. Бізде қазақ тілінің сабағын өтеді. Қазақстан халқына махаббат, достық ең бастысы береке тілеймін. Ұлттар үйінде Наурыз мерекесі 2004 жылдан бері тойланып келеді. Мейрамға барлық диаспора өкілдері атсалысады. Үлкендер жағы киіз базу, ұлттық киім тігу және би билеуді де үйретеді. Ал қазақтар әдеттегідей келген қонақтарға дәмді бауырсақ ұсынады. Мәскеуде тұратын қазақтар үшін де Наурыз мейрамы ең көңілді мерекелердің бірі. Бұл күндері адамдар туған туыстарымен, достарымен көрісіп, бір-біріне амандық, саулық, жақсылық тілейді. Біз өзіміздің дәстүрімізді ұстанамыз, тек жалғыз ғана қалауымыз бар. Ол шаһарда Мәскеу қазақтары жинала алатын үлкен үйіміз болса деген тілек. Мәскеуде Наурыз мейрамы әлі де жалғасады. Сәуір айының бас кезі, яғни күн жылынғанда қаладағы көрме орталығының маңында жалпы халықтық серуен ұйымдастырылады. Талғат Бекабдықожаев, Дана Нұржан, Хабар 24, Ресей.